Кешегі релстің жалғасын жалғастырайын. Не себептен бірінші медикаментозный лечение алу керек? Екіншіден физлечение, яғни массаж, реабилитациядан өту керек. Бірінші кезде невропатологқа, травматологтан қаралғаннан кейін сіз бірінші медикаментозный лечение аласыз. Өйткені сіздің организміңізде болып жатқан изменение, спазм, угроза болады ғой, мысалы давление повышенный болады, мигрена кезінде или жаңағы суставной боль кезінде қатты сильный больдар болады, аурулар, ауру сезім. Ал медикаментозный лечение сол ауыр сезімдерін басады және де өмірге қауіпті нәрселерді қалпына келтіреді. Яғни өмірге қауіпті нәрселерді қалпына келтіреді, организмді өз қалпына алып келеді. Организмді укол аласыз, мысалы 7 күн, 10 күн уколыңызды аласыз, дәріңізді ішесіз, сосын 1 апта демаласыз. 1 апта демалғанда ол уколдар баратын жеріне барып, сіңетін жеріне сіңіп, өзінің механизмін дұрыстап жасап қояды. Содан кейін сіз 1 аптадан кейін массаж, физлечение, зарядканы бастайсыз. Ол кезде, егер сізде спазм болып тұрған кезде сіз бірден массаж, физлечение бастасаңыз, сізде обострение болуы мүмкін, или екеуін қатар алып жүрсеңіз. Сондықтан бірінші медикаментозный лечениені алып, спазмды салдарын жоясыз, ал массаж, физлечение, ЛФК-мен восстановление қайта өмірге қалпына келтіресіз органды. Түсінікті болды ма? Түсінбеген адамдарға айтайын. Бұл системаны көп врачтар поэтапно айтпайды. Сондықтан мен сіздермен бөлісіп жатырмын. Көп адамның қателігі сол. Медикаментозный лечение алып жүріп, сразу одновременно массажға барады, ЛФК-ға физлечение алады да, ол адам әлсіреп қалады. Не болмаса, ода обострение кетеді. Не болмаса, оның последствиясы ауыр болады. Бір ауруын емдейін деп, екінші ауруға пайда болады. Сондықтан поэтапно, асықпай, осылай кім невропатологта, травматологта, хронический аурулар барлар, осылай 2-3 жыл үзбей, жылына 2 рет бірінші медикаментозный лечение, 1 апта демалып, одан кейін физлечение алып отырсаңыздар, 2-3 жылда сіз ауруыңыздан айығасыз.